Германияның батысындағы тұрғындар дүлей дауылдың салдарымен күресуде. Бон қаласында толассыз жауған нөсердің салдарынан өңірде бірнеше өзен арнасынан асып кеткен. Кенеттен болған су тасқынының кесірінен көптеген көліктер жерасты жолдарынан шыға алмай қалды. Ал кейбір тұрғындар ғимараттардың төменгі қабатындағы суды өздері шығарып әлекке түсті. Мамандардың айтуынша, елдің батысына соңғы 5 күнде бір айда түсетін жаңбыр жауған. Әзірге қолайсыз ауа райының қашанға дейін жалғасатыны белгісіз.